Мен хотя бы Шерқанбаста. Мен хотя бы арықтым. Білеміз. Мен хотя бы сен сияқты 43 килограмм емеспін. Ебать, 43 міне мен. Өлшеп көру керек еді. Мен хотя бы айтып отырмын ғой, мінезім күшті, секіре қарағанда. Мен хотя бы екінші рет қатын іздеп бармағам. Мен хотя бы қызғандыра алам. Мен хотя бы қызғанбаймын. Мен хотя бы андай блокқа тығып тастай бермеймін, қайта-қайта ренжіп ше. Мен хотя бы басқа қыздарға домофонның кілтін беріп жүрмеймін. Аталып! Хабарласып жазып жатқан жандар өте көп. Оның өзі бәрі жақсы, бәрі орында дегім келеді. Және де енді қанша пікір болып жатыр, ешкім аузына қақпақ бола алмаймын. Және де неше түрлі қаншалықты адамдар соншалықты пікір бар. Енді айту оңай әрине әркім кезде, болмаса айтып жатқан адам өз ойынан хабар береді деген сияқты нәрсе ғой. Мен де ешкім сөз таластырып олай өкінген жоқ. Шыны керек, өзім қай жерімде қалай бар солай айттым. Және де айту керек жерін айттым. Қателігім бар жерін мойындадым десем де болады. Сол так уайымдамаңыздар. Ринат мырзаның дымым жоқ деп әзірден айтты. Қалай сіз, көңіл күйіңіз қалай? Ассалаумағалейкум. Жақсы, өздеріңіз қалайсыз? Сіз шапанды дәріптегенің сонша клубқа да киіп барады екенсіз, клубқа да киіп барған жоқ, просто біреулер аяға шақырып қалды. Соған барып соғып кеткенбіз. Кішкене шапаннан ұят болып қалды, бірақ? Шапаннан ұят болып қалды. Кешірім сұрап. Шапан кешірді. Сосын сіздің бойыңызда билеу деген өнер жоқ. Билеуде шамалы бар, бірақ андай ордаға жатқанда билегенде биді ұмытып қаламыз деген нәрсе ғой. Неге мысалы сіз өзіңіздің ерекше қырым деп спорт түрімен айналсам деп айтпасқа? Ол да өнер ғой. Өнер, ол просто любителіміз ғой. Қай жастан бастап айналысасыз ол дүниемен? Бала кезімде қатысқан. Кеттім болса өте келе қайттым. Бала кезіңізде қай түріне қатыстыңыз? Боксқа. Айгүл, сіздің көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бүгін өзіңізше болып отқан сияқтысыз. Маған солай көрініп тұр ма әлде? Білмеймін. Олай емес па? Кішкене бір жұлдыз ауруымен ауырып қалмадыңыз ба? Ондай жоқ, жарайды. Сондай болып сезіліп қалды маған, достар, білмеймін екен. Біз бүгін сіздердің бойларыңыздағы өнер туралы әңгіме айтып жатырмыз. Қандай өнеріңіз бар? Мен енді кішкентай кезімде билегенді жақсы көремін. Билеймін, ұнайды ол өзіме. Кәсіби айналысқансыз ба? Жоқ, кәсіби айналыспаған. Одан кейін основном би, а так өнерден қалай айтсам болады? Өнер деп айтуға келе ма, келмей ма өнер? Типа сол СММ жағынан жоқ? Визажист. Жоқ, ол да, иә? Бар жер, шашалықта. Айданың көңіл күйі қалай екен бүгін? Үміткеріңіз ұнады ма? Мен кездеспедік. Кездеспедік? Неге? Кеше жұмыстары болып, ол кісі кетіп қалды, мен де жұмыстарым кеше кетіп қалды. Кездесе алмадық. Жалпы негізі сырласуға барған жоқсыздар ма? Барған жоқсыздар ма? Телефонмен сөйлестіңіздер ма хотя? Кеше түнде жазды. Бүйтіп асында қатты сөйлескен. Жай не істеп жатса, қашан кездесеміз деген. Жарайды, енді оны кездесуден кейін сұраймыз. Мына кісі тик-ток түсірейін деп тұр ма? Стама, Нұрай. Сосын ән айту, сосын қандай өнеріңіз бар деп сұрайын деген ғой. Менің ба? Ән айтатыңызды білеміз. Гитара тартам, пианинода ойнаймын. Бұйыртса, негізі скрипкада бастаған, бірақ скрипканы жоғалтып Болған ба сізде? Өзі бар еді скрипка, жоғалтып. Соны үйренем ба деп жүрген. Одан кейін... Аспаптарда кәсіби ойнайсыз ба? Әлде өзіңіз? Кәсіби деп айтамаймын, менде самоучка, өзім үйрендім. Гитараны да өзіңіз үйрендіңіз, иә? Гитара ойнағаныңызды білеміз. Пианиноны бірақ білмейміз.
бұйырса көрерсіздер оны да. Бізде көп екен. Жақын екенін білесіздер жалпы. Қай? 15 жыл волейболға қатысқан. Футболға да қатысқан. Мен қатыспағанмын. Да, что там за стекло? Жабырып тоқырсын. Пипец устал.